Соңғы кезде әлеуметтік желіде Есентайдың алдында тұрып алып, пепси коланы ұстап отыратын жігіттерді көрдік. Ей, жігіттер, сендерге не көрінді? Бұл таза зинаға қосу, зинаға сигнал бұл. Енді естімегендеріңізді білерсіздер. Кәдімгі біреу әзілдеп шығарса да, шындап шығарса да, бұл нәрсені іліп әкеткендер адамдар қандай да бір жамандықты әзілдеп жайса да, шындап жайса да, соның істеген күнәсінің салдарын барлығы тартады. Көбісі оны әзілдеп қайталады. Пепси коланы кәдімгі 0,5 ұстап алады тағына, Есентайдың алдында немесе басқа да қалаларда адамдар көп жиналған жерде жолдың бойында тұрады. Былайша айтқан кезде, мен сеніменен зина жасауға дайынмын деген әңгіме, немесе соған апарауға. Сөйтіп ол қыздарға былайша айтқан кезде сигнал беру. Бұл деген сөз, Алла Тағала айтады: «Уәлә тақрабу зина», зина жасамақ түгілі, оның жолдарына бармаңдар дейді Алла Тағала. Өйткені ол өте арсыздық және үлкен күнә. Біліңдер, соны бастаған жігіт, сен жақсылап тыңда, сен тәубеңе кел. Сен жақсылап тәубеңе кел. Кімде кім сен арқылы, сенің әзілің себепті басқалар істесе және сол себепті адамдар оны көрсе және таратса, адамдар істемек түгілі сол жамандықты ойына алса да немесе істесе, соның күнәсінің барлығында сен ортақ боласың. Ешқашан жамандықты әзілдеп болса да таратуға болмайды. Ешқашан, ешқашан, ешқашан бұған жақындауға дұрыс емес. Бұл зинаның зиянын осы дүниеде көрмей жаның шықпайды. Ақыретте әйелдерді Алла Тағала екі емшегінен іліп тұрып азаптайды. Бір тандыр самсада, тандырдың пешіндей пеште тыр жаңалаш емшектері салбыраған әйелдер менен тыр жаңалаш іш киімсіз еркектердің шыңғырып оттан қашып жүргенін пайғамбар алейхиссалам Исра уәл Миғражда көрген. Бұлар кімдер деген кезде, бұлар зинақорлар деген. Қараңыз, зинақорлар от жалпыған кезде бәр жағы жалаңаш қашады екен. Тағы бір жерде дәмді тамақ тұрып, дәмсіз, ашып кеткен, бұғып кеткен жаман тамақты жеп атқан кісілерді көрген. Бұлар кімдер деген кезде, өзінің адал әйелі тұрып, арам, харам әйелге барған немесе барған еркек немесе әйелдер. Міне, солар ертең сасып кеткен тамақты жейді екен, мына жақта қасында дәмді тағам тұрады екен, міне. Сондықтан да бұл зиян.